достар, бүгін Хит Бала Фэмили бағдарламасында мен, оу, Арайка, және мен сіңілім Гүлнар. Бізге сәлем. Сәлем. Сұрақ, жауап. Бала тәрбиесімен үйде кім айналысады? Әкесі жұмыс істейді, сол себебі күніге азан кешке дейін анасы отырады қарап. Бала тәрбиесіндегі басты үш қағида. Баланы ұрыспай тәрбиелеу, айтқанын померу істету и анда-санда қуанттыру. Сіңіліңізге қаншалықты уақыт бөле аласыз? Аптасына бір екі рет келіп тұрам, әшін ойнауға, байдесеуге, сөйлесуге, туысқандармен. Баланың дамуына ойыншықтың әсері бар ма? Әрине ойыншықтың әсері бар. Миға пайдалы керемет ойыншықтар бар ғой. Лего деген сияқтылар, пазлдар баланы біліміне алдыға бар қадам басатын ойыншықтар бар көп. Сандар бар бір-біріне құрастыратын, әліппе ойыншықтар бар. Ойыншықтарды қай жерден сатып аласыз? Барахолка. Потому что арзан. Ойыншықтың сапасына қарайсыз ба, әлде ақшасына ма? Ақшасына қарайсың бірінші, бірақ по-любому кейде сапасына қарап тұру керек. Ойыншықтың сапасын қалай тексеруге болады? Ойыншықтың сапасын? Ойбай, тоқтаңыз қаз. Қалай тексереді ойыншықты? Ойыншықтың сапасын лақтырып көресің, лақтырса сынбаса, о, болды деп давай деп аласың. Балалық шақтан есте қалған ойыншығыңыз? Кукла, ойыншық атын білмеймін. Матрешка, мы матрешка құсайтын бір ойыншық болатын, ішіне үстіне помада мен жағып сөйтіп, әлі қасында жүреді сол ойыншығым. Помада бол. Бірге ойнайық. Алекс есімді кейіпкер қай мультфильмде бар? Мадагаскар. Көргесің бе? Жоқ. Көрмеген ғой, Мадагаскар. Екі үй жануарын сөйлеткен қазақша мультфильм. Білесің бе? Мысық пен ит шығар. Папугай. Қошқар мен теке. Слайм деген не үшін керек? Слайм деген? Жұмсақ. Ойыншық. Лақтыр ойнайтын. Е? Вайнер деген кім? Кім вайнер деген? Әтей, вайнерсіз деп айтшы. Вайнер кім? Вайнерсіз. Вайнер мен ғой, вайнер деген мен ондай. Мен вайнер. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Қандай? Моана. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Мадагаскар. Білмеймін деп бағана. Алекс деген мынау. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Семейка Крутс. Білесің ба? Көргесің ба? Басында миым жоқ. Басында миы жоқ дейді ана. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Черепашки ниндзя. Дези? Бала тілі бал. Гүлнұрдың сүйікті тағамы? Пицца. Любой қыздың тамағы. Пицца. Гүлнұрдың сүйікті ойыншығы? Барби. Кукла Барби, Кент екеуі бірге. Барби. Гүлнұрдың сүйікті мультфильмі? Моана. Маша мен Дэвид. Гүлнұрдың сүйікті ертегісі? Мәссаған. Сүйікті... Мақтағыз шығар? Ұйқыдағы қыз. Гүлнұрдың сүйікті түсі? Розовый. Қызыл. Гүлнұрдың ең тәтті сөзі? Әпшес, жақсы көрем. Гүлнұрдың үйдегі жақын досы? Үйдегі жақын досы, сіңілдері. Өздерінің достары. Сіңілдерім. Ашуға Раяна. Гүлнұрдың көп тыңдайтын әні? Тик-токтағы трендтер өңкей. Былай да былай деген. Тик-токтағы қалар әндер. Боже, панамера, аким покалела, что за море, танцует макарела, от новая вита, но софита, что будет, если поцеловат. Гүлнұрдың ең көп айтатын сөзі?
Атым Гүл. Менің атым Гүлнұр. Ештеңке айтпаймын. Гүлнұр бос уақытын қалай өткізеді? Сабаққа барады, кейде сабақ үй тапсырмасын орындайды, немесе ойыншық ойнайды. Сабақ оқып, үй жұмыстан орындап, ойыншықтан ойнап. Менің отбасым. Біз қазір менің отбасым атты тақырыпта сурет салатын боламыз. Ендеше, кеттік. Ал енді біз суретіміз салып болдық, мені екеуіміздің суретіміз. Мен бірінші өз ауылымды салдым, және де өзім отбасымды салдым. Папа, мама, інім, екінім, және мен. Ауылда ошақ жағып тұрған тамағымыз, как всегда дайын болатын. Өзіміздің табиғатымыз, гүліміз, көліміз, арыстағы и құстар, жыл жаққа ұшып баратқан құстар мен тау. Сен мен салмайды? Мен отбасымда, үйімді болт күн салдым. Екі сілінім бар. Аттарым. Шығыла Раяна. Мен соларды қатты жақсы көремін. Пайдалы кеңес. Сіңілісі бар қыздарға немесе ағаларға айтар кеңесім.
всегда сіңілдеріңізге немесе қарындастарыңызға қарап жүріңіздер, финал заурадарыңыздар іші пысса әр жерге қыдыртып, күлдіріп, ойнатып жүріңіздер деймін. Және тәрбиелеген кезде ұрыспай, жай ақылмен тәрбиелесеңіздер. И қыздар, кішкентай қыздарға ойыншықпен күнде ойнаса, 30-да болсын, немесе 20-да болсаңдар да, бәрі сіңілдерімен ойыншықпен ойнаған бір-бірлерінің араларындағы қарым-қатынасты жақсартады. Бүгін сіздермен болған мен Оуарайка және мен сіңілім Гүлнұр. Келесі көріскенше,